Мәңгілік ел мұратым, сәніне сәулеті сай Түркістан сарайында осы тақырып, мәңгілік ел патриоттық әндер фестивалі ұйымдастырылды. Салтанатты іс-шара облыстық мәдениет басқармасы, облыстық мәдениет және халық шығармашылығы орталығының қолдауымен өрге басты. Тәуелсіз Қазақстанның жарқын болашағы кемел келешегіне деген сенім мықты болғанда ғана елде ынтымақ орнап, бірлікке бастайтын істер қарқын алады. Мәңгілік ел мәнісін ұқтыруда ұрпақты ұлттық рухта тәрбиелейтін патриоттық әндердің орны ерекше. Фестивальге өңіріміздің барлық аудан қалаларынан сайтасында іріктелінген дарынды жастар қатысты. Бәрінің де пікірлері пайымды. Ал шырқаған әндері асқақ жасампаздықтың үлгісіндей. Байқауда патриоттық рухтағы әндерді жоғары деңгейде орындап, облыстық республикалық ән байқауларында топ жарғандар мен елімізге белгілі өнер жұлдыздары, шығармашылық ұжымдары да болды. Олар жас орындаушыларға шынайы тілекші, шын қамқор екендіктерін көрсетті. Осы әріптестік пен сабақтастық қана қазақ елінің байтақ, дархан екенін паш ететін әндерді көкке әуелетті. Орындаушылар алталаштың ырысы мен бірлігін әнге қосып жырлады. Облыстан шыққан сазгерлердің де патриоттық әндері халық арасында кеңінен дәріптеліп, жас таланттарға қолдау көрсетілді. Басқандер шырқайтын біз қазақ, қазақ елі, қазақ ұлты, қазақ жері туралы патриоттық әндер өте аз болатын. Шәмшінің, Жұмекеннің, менің Қазақстанымына дейін жартымды әндерде болмайтын, аз болатын. Қазір патриоттық әндер көбейді, сондықтан фестиваль өте дұрыс өтіп жатыр. Көк байраққа ие болған Қазақстанымыз мәңгілік ел болуға лайық. Ұлтшандылықты бойына сіңіре білген әрбір азамат осыны жан жүрегімен ұғынуы тиіс. Қатысушыларға ұйымдастыру алқасы осыны қадап айтып, баршасына арнайы дипломдар мен алғыс хаттарды табыс етті. Ақмарал Көпжасарова, Талғат Елеубеков, Бағдаулет Разақ, оңтүстік ақпарат.